Нигерияда тағы бір қанды шабуылдан 27 адам қазы тапты. Жарылыс елдің солтүстік шығысында орналасқан ауылдардың бірінде болған. Сонымен қатар екі жанкешті босқындар лагері қақпасының алдында өздерін жарып жіберген. Мұнда 83 адам жарланды. Нигерияда Боко Харам лаңкестік тобы батыстық өркениетке қарсы шығып, шариғаттың барлық ел аумағында енгізілген талап етіп келеді. Олар осы мақсатта үзіліссіз шабуылдар ұйымдастырады.